Пандемия әлемдегі туристердің санын 74%-ке азайтты. Бұл 1 миллиард адам карантиндік шектеулер алынып шекара ашылғалы жағдай түзеле бастаған рас биыл жақынға туризмнен 700-800 миллиард доллар кіріс түсті біріккен ұлттар есебінше саланың экономикалық үлесі 2 триллион долларға жуықтаған ал пандемияға дейін бұл көрсеткіш 3,5 триллион доллар ет. экономика жаңалықтарының шолушысы мерей мұратханқызы сыртқы ішкі туризмнің әлеуетін саралап көрді

жаңа жыл жақындап қалды төрт күндік демалысты отандастарымыз қайда өткізеді қазақстан тур операторлары қауымдастығының президенті инна рейдің айтуынша коронавирустың жаңа түрі өршіген қиын қыстау кезеңде де тәуекелге бел буғандар баршылық туристік жолдаманың дені біріккен араб әмірліктері шри ланка гоа тайланд елдеріне алынған әрине әуе компаниялар мен меймандарды қабылдайтын мемлекеттер қауіпсіздік шараларын күшейтіп жатыр бірақ мамандар ахуал бойынша бір жақты болжам жасауға асықпай инна рей әрбір саяхатшыға өмірін сақтандыруға туристік код алып сенімді компаниялармен жұмыс істеуге кеңес береді оның айтуынша Америке алдында әуе билеттері қымбаттайды оған маусымдық сұраныс пен доллар бағамы себеп жалпы жыл басынан бері қауымдастық арқылы 350 жүз аса қазақстандық шетелдерде демалды бұл былтырғымен салыстырғанда 4 есе артық жаңа жылға дейін уақыт бар біз қазір нақты болжам жасай алмаймыз бірақ туристеріміздің мереке күндері жылы жақта демалуына мүмкіндік болады деп ойлаймын Біркен араб әмірліктеріне рейс санын арттырып жатыр мысалы Хайм әмірлігі қауіпті вирус жұқтырған туристерді өздері емдейтін болады туристік қамқор қоры туристеріміздің елге аман есен оралуына жағдай жасайды ең бастысы азаматтарымыз сенімді компаниялармен жұмыс істеуі керек туркод алуы да маңызды одан кейін өмірін сақтандыруды ұмытпағаны жөн Ал Қазақстанда ішкі туризм қанат жайда қантар 42 аралығында ел ішінде 4 миллион адам саяхаттаған. Бұл бұл тұрғымен салыстырғанда 65 процентке көп. Есесіне шетелдік туристер саны 46 процентке азайды. Статистика бюросы елге 950 мұнға жоқ меман келгенін айтады. Шетелге шығушылар саны 5 процентке көбейіп, 2,5 жарым миллионға жеткен. Қонағы үйлер 79 миллиард тенгенің қызметін көрсетті. Бұл бұл салыстырғанда 60%-ке өте көп. Бұл курорттарда сранста 9 айда 2 миллионға жоқ Қазақстандық пен 110 мүн шетелдік жергілікті шипай демалды. Көрсетілген қызметтен түскен күріз 42 миллиард тенгеден асқан. ертеңнен бастап елімізде картоп экспортына тыйым салынады ведомствоаралық комиссия шектеуді көктемге дейін ішкі арықты толық қамтып өнім құнын артырмау мақсатында қабылдаған ауыл шаруашылығы министрі ербол Қарашукеев күзгі жиын терім көп мемлекет үшін сәтсіз болғанын айтат әсіресе ресей Пакистан мен ираннан бөлек тмд картобынан дәмесін білдірді Көршелге елге тоннасы министр оның бәрін біз экспорттайтын болсақ көктемгі жағдай бір айда дейді себебі елде мен қамба бұлтырғыдан 110 мүн тоннаға аз толықты жиыны 3 миллион тоғыз тоннасы жиналған қазір қордағы өнім мен ішкі сұраныс қайта сараланып жатыр артылған картоп сыртқа шығарылуы мүмкін дегенмен оның өзі жеткіліксіз болады өйткені сұранысты өтеу мүмкін емес еліміз жыл сайын 40-50 мүн тонна өнімді импорттайды енді құзырлы мамандар өндірушілерге ішкі арқа көңіл бөлуге кеңес береді наши соседние страны көрші елдерді қарасақ мысалы қырғызстандағы картоптың көп бөлігі экспортталған өзбекстанда сыртқы нарыққа тәуелді ал ресейде биыл 8.3 ке процентке аз картоп жиналған яғни қазақстандық өнімді түгілі сатып алуы мүмкін деген сөз осы жағдайларды ескере отырып ведомстваралық комиссия экспортты шектеу туралы шешім Менің айтарым осы экономикамыз қуатты күндеріңіз шуақты болсын